Облыс прокуратурасының құқықтық мониторинг орталығында ветеринария саласындағы өзекті мәселелерді анықтау бойынша талдау жұмыстары басталды. Мұндағы көтеріліп жатқан мәселенің өзектілігін ескере отырып, талдау шеңберінде құқық қорғау мен жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлерінен сарапшылар және мемлекеттік емес ұйымдар мен ведомствоаралық жұмыс тобы құрылды. Бұл жұмысшы топтың бір ай мезгіл ішінде осы бағытта атқарылған барлық жұмыстары мен оның нәтижелері құқықтық мониторинг орталығында жарияланатын болады. Сондай-ақ Тараз қаласы Қойгелді көшесі 193-ші үй облыстық құқықтық мониторинг орталығында кез келген салмақты мәселелер бойынша прокурорлар бастаған топ жеке азаматтарды қабылдайды. Күнделікті прокуратура органдары жүргізетін тексерулер мен талдаулар маңызды құқықтық сұрақтар бойынша азаматтарды сондай-ақ ағымдағы жылдың қаңтар айында орын алған жаппай тәртіпсіздіктермен байланысты тергеліп жатқан істерге қатысты күдіктілердің туыстарын қабылдау жүргізіледі. Қабылдау бекітілген кестеге сәйкес күнделікті жүзеге асырылады. Барлық сұрақтар бойынша сонымен қатар жеке қабылдануға жазылу үшін нөмірі 458045 телефонына немесе жоғарыда көрсетілген мекенжайға жүгінуге болады.